Электрондық цифрлық қолтаңбаны қашықтан алу кезінде енді паспортты пайдалануға болады. Ол үшін алдымен электронды үкіметтің порталындағы сервистер бөлімінде орналасқан электрондық цифрлық қолтаңбаны қашықтан алу қызметін таңдауға жет. Әрі қарай кілтті алудың стандартты қадамдарын жасайсыз. Арнайы сілтемедегі тиісті нұсқаулық көрсетілген. Мамандардың сөзінше паспортты жеке басын куәландыратын құжаттың баламасы ретінде пайдалану электрондық қолтаңбаны онлайн алуда сәйкестендіруден өту процесін жеңілдетеді. Яғни төлқұжаттағы фотосурет деректер базасымен салыстырылып, лезде айқындалмақ. Басты шарт – Қазақстан Республикасының азаматы болуыңыз және қолыңызда паспортыңыз болуы шарт. Айта өтейік, төтенше жағдай кезінде осындай әдіспен 274 мың ЭЦХ берілген. Төлқұжатты қосу адамдарға Digital ID-ға құжатты қосқан кезде таңдау мүмкіндігі беріледі. Бұл өз кезегінде бейнені сәйкестендірудің өтуден жеңілдетеді. Өйткені жеке куәліктегі фотосурет шектеулерге байланысты әртүрлі болуы мүмкін.